Қымбатты телекөрермендер, таң шопан бағдарламасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Біз бүгін қонақтарымызбен өздеріңізді таныстырып өтейік. Таң шопанның төрінде қонақта Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің профессоры Мұратбек Тоқтағазин ағамыз, және де арнайы бүгін пойыздан қазір түсіп келіп отырған ақын Шабыт халықаралық фестивалінің лауреаты Ермек Дайырбаев. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қалай жеттіңіздер? Жақсы, әдемі жетті. Кептеліске түспедіңіздер ме? Енді Ермек бауырымыз сонау Аягөзден келіп отыр. Мен де осы жердемін ғой. Сол үлкен шара қолға алынып жатыр. Алла бұйырса ертең енді осы академия кітапханада болмақшы. Оның алдында мен жалпы сол шаруаға тікелей себепкер отырған. Иә, айтып өтейінші, мен қымбатты көрермен қауым, Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне орай танымал публицист, ақын, жазушы Ерғазы Рахымовтың 80 жылдығына орай жас ақындардың мүшәйрасы өтеді. Сол шара туралы бүгін әңгімелесеміз. Кімдер қатысады, қалай болады, нәтижесінен не күтеміз? Енді айта беріңіз. Ең алдымен Ерғазы Рахымовтың шығармашылығына тоқталып өтейікші. Рас айтасыз, ең алдымен Ерғазы Рахымовтың шығармашылығына тоқталсақ, бұл кісі жалпы бір тума талант. Өте ғасырда сирек кездесетін, сонау Аягөз өңірі, Аягөз ауданының Тарабатай совхозынан шыққан белгілі ақын әрі жазушы. Шығармалары мейлінше көп, ең бастысы тілі өте шұрайлы. Бұл кісі жазған Бозтөбе, Сүріғар, Мұңсызбайдың мұрагерлері, және басқа көптеген ондаған повестері, әңгімелері кезінде бірнеше дүркін жекелеген жинақтар болып шықты. Олардың барлығы оқырмандары кейіннен мәлім. Ең бір атап көрсететін жағдай, бұл кісі нені жазса да ерекше тұшымен таңдап талғап жазатын жазушы. Сонымен қатар Ерағаң кезінде мықты таланттармен араласқан. Ортасы жақсы болған дейсіз? Иә, орта өте жақсы болған. Ол кісі мына қазақта бір мәтел бар ғой, балықшы балықшыны алыстан таниды деп. Осыны мен айтар едім, таланттар таланттарды алыстан таниды. Өйткені себебі мен айтайын дегенім, ол кісі сол өзінің жаңағы дәуірлес, қазір де бар бірқатарлары белгілі ақын жазушылар Хамит Ерғалиев пен Тұманбай Молдағалиев, Қалихан Ысқақ, Олжас Сүлейменов және басқа таланттармен өте тығыз араласқан. Оралхан Бөкей ағамызбен ерекше сыйласқан. Ол кісінің даже Орғанға бірқатар шығармаларына байланысты идея тастап, соған байланысты Орғанға өте белгілі повестер дүниеге келген. Енді кездейсоқтың емес қой. Сонымен қатар Ерғазы Рахимовтың тағы бір ерекше атап көрсететін жағдай, ол кісі өмір бойы сол Аягөз ауданында аудандық Алға газеті, қазіргі Аягөз жаңалықтары. Бүгін мінекей келіп отырған Аягөздік жаңалықтары газетінің өкілі келіп отыр бізге. Иә, Дайырбаев бауырымыздың бүгінде сол Аягөз жаңалықтары дейді, соны басқарып отыр. Ол кезде Алға вперед деп аталатын еді. Сол Алға газетінің де ұзақ жылдар бойы бөлім меңгерушісі болып қызмет атқарды. Ол кісі ерекше шынайы журналист еді ғой, көптеген шәкірттер тәрбиеледі. Ол кісінің журналистік қыры туралы өз алдына жеке әңгіме, жеке бір жерде оны айтармыз. Енді арнайы Аягөзден келіп отырған Ерекеңе сөз берсек. Енді ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Жәнегі Мұратбек ағамыз айтып жатыр, тәуелсіздік мерекесіне орай жәнегі биыл Ерғазы ағамыздың 80 жылдық мерейтойына орай үлкен жәнегі республикалық деңгейдегі жас ақындар мүшәйрасын ұйымдастырғанбыз. Жалпы Ерғазы Рахимов кім деген сұрақ әркімнің көңілінде тууы мүмкін ғой. Мен былай айтар едім, Ерғазы Рахимов ақын, мықты ақын, танымал жазушы болуды Аягөзде тұрып ақ, Алматыда тұрмай ақ, Аягөзде тұрып мықты жазушы болып, Кеңсайда жатпай ақ, Аягөзде жатып ақ жәнегі құрметке ие болған. Мықты жазушылардың бәрі елдер ойлауы мүмкін, Алматы мен Астанада шоғырланады, сосын Кеңсайда барып жатады деген көзқарас болуы мүмкін. Жоқ, ол кісі жәнегі айтып отыр ғой ағамыз, 30 жылдан артық ғұмырын жәнегі Алға вперед қазір өзінің басшылық жасайтын газетте сонда қызмет жасады. Енді менде бір 50-60 жылдың үлкен материалдары бар. Ескі газеттерді парақтап отырсам, Ерғаң жаңа айтқан әңгімелер ғана емес, Ерғаң жазған әрбір мақалаларының өзі бір керемет образдар бар, керемет суреттер бар, керемет бір прототиптер бар. Жалпы Ерғаңның әңгімелерін оқып отырған кезде бағызы бабалармен әңгімелесіп отырған сияқтысың.
тілінің шұрайлығы, ойының кесектігі қайран қалдырады адамды. Енді Рахимовтар әулеті, өздеріңіз білесіздер, өте бір талант қонған әулет. Онан кейін ағамыздың інісі Тұрсынғазы ағамыз кеше ғана марқұм болған, қандай мықты қазақтың күміс көмей әншісі еді. Ераған қара тілдің шебері болса, Тұрсынғазы ағамыз әннің өнерінің бұлбұлы болды. Сондай бір өкпетін бауырында өскен өрен тұлғалардың және Ерғазы Рахимовтың 80 жылдығына арналған республикалық жас ақындар мүшәйрасы күні ертең өтеді Астана қаласында. Дайындық барысы қалай болып жатыр? Бұл жыр мүшәйрасына не күтеміз? Бұл жыр мүшәйрасы алдын ала жарияланды. Және бұның бір ерекше атап көрсететін жағдай, бұл жас ерекшелігі 30 бен 35-тің аралығында жас таланттарды елден табу деген тұрғыда. Соған байланысты бұл жыр мүшәйрасына 70-ге жуық жас ақындардан өлеңдер келіп түсті. Бұл енді бұлай қарап отырсақ, бір жағынан қатты риза болдық. Қазір қазақ әдебиетінің болашағы, келешегі зор екен ғой деп. Өте көптеген өлеңдер келіп түсті. Сол жаңағы әділқазылар алқасының құрамында болғандықтан білеміз. Барлығын талқыладық, оның қорытындысы шығарылды. Ертең құдай қаласа мына академиялық кітапханада болатын шарада сол жерде тағы бір ерекше бір осы жерде ұмытпай тұрғанды айта кетейікші. Ерғазы ағамыз Мұқағали Мақатаевпен өте жақын дос болған. Соның нәтижесінде Аягөз туралы Мұқаңның әні дүниеге енді, жақсы білесіздер өлеңі. Сонымен қатар Тұрсынғазы Рахимов, Ер ағаның інісі, Мұқағали Мақатаевтың 40-тан астам жаңағы өлеңдеріне әндер жазған. Бұл енді шығармашылық байланысты керемет бір көрінісі ғой. Сондықтан енді ертеңгі шараға осы астаналықтарды шақырамыз. Ертең сағат 11-де келіңіздер. Еліміздің барлық өңірінен келеді ғой. Барлық өңірінен келеді. 70-ке жуық жас ақындар. Бұның ішінде шыны керек бір әлгі жарқырап танылмаған таланттар да бар. Бір бұйығы болып танылмай жүрген таланттар да бар. Ерғаның жәнегі 70 жылдығы да Аягөзде үлкен деңгейде аталып өткен. Аудандық әкімшіліктің ұйымдастыруымен үлкен айтыс өтті 70 жылдығында. Ғылыми конференция өтті. Мына ағаларымыз өзі барып, және Толымбек ағамыз, Асқар Алтай, Мұратбек ағаларымыз бәрі Бозтөбе деген кітабын шығарып алып барған 70 жылдығында. Енді 80 жылдығында да осындай үлкен ағындар мүшәйрасымен бастап жатырмыз. Бірақ іс-шаралар әлі де жалғаса береді. Енді Ерағаң деген сонымен қатар осы шараға ерекше үлес қосып берген Серікзат Дүйсенғазы деген бауырымыз атап өткіміз келеді. Ол енді белгілі айтыскер ақын бауырымыз осы шаралардың өтуіне ерекше күш салды. Шынында бұл да бір есте қалатын дүниенің бірі деп ойлаймын 80 жылдықтағы. Сондықтан ертең өте бір тамаша шаралар болады деп отыр. Ертең алла нәсіп етсе, қымбатты телекөрермендер, Астана қаласының тұрғындары мен қонақтарын міне Ерғазы Рахимовтың 80 жылдығына арналған арнайы жас ақындардың мүшәйрасына шақырамыз. Ұйымдастырушылар бүгін студиямызға, арнайы қонақтар да келіп отыр. Сәтімен өтсін. Жақсы деңгейде өтсін деген біздің тілегіміз бар. Арнайы уақыттарыңыз бөліп, осында тың ақпараттармен бөлісіп, сүйіншілі жаңалықтармен бөліскендеріңіз үшін шын ниетпен өздеріңізге алғыс білдіреміз. Жақсы. Енді бір кішігірім таңғы тілек сұрағым келіп отыр өзіңізден. Екеуіңізден, аға сіз бастаңыз. Бізді қаншама көрермендер тамашалап отыр? Енді құрметті көрермендерге айтпағымыз, мінекей қостың сүйрет қыста жетті. Астананың аппақ қысы аппақ көңілдерге мол жақсылық ырысқұта келе берсін. Ой, рахмет. Көп рахмет аға. Алаш аман болсын, еліміз бай қуатты болсын, жүректен мейірім өмірімізден мәңгілік және үзілмейтін сарын үзілмесін. Жақсылықтар тілеймін. Әңгімеміздің әдемі қорытындысы болды. Ал қосар ештеңке жоқ. Рахмет сіздерге. Қымбатты телекөрермендер, Таң Шолпан бағдарламасында қонақта Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің профессоры Мұратбек Тоқтағазин ағамыз және арнайы Семей өңірінен келіп отырған ақын Шабыт халықаралық фестивалінің лауреаты Аягөз жаңалықтары газетінің бас редакторы Ермек Дайырбаев. Бізбен бірге болыңыздар, біз әсем ән жолдаймыз сіздерге.